16 және 28 тамыз аралығында Қытайдың Нанкин қаласында 18 жасқа дейінгі екінші олимпиада ойындары өтеді. Алматыда осы жарысқа қатысатын Қазақстан құрамасын шығарып салды. Еліміздің жеткіншектері 21 спорт түрінен 43 лицензияны жеңіп алды. Ұлттық құраманың атынан жарыста 51 спортшымыз сынға түседі. Биылғы ойындарға 200-ден мемлекеттен 3800 спортшы қатыспақ. Сонымен қатар бірнеше мемлекеттің спортшыларынан құралған командаларда жарысқа түспек. 33 спорт түрінен 184 медаль жиынтығы сарапқа салынатын болады. Казахстан құрамасынан 2010 жылы Сингапурда өткен жасөспірімдер арасындағы бірінші жазғы олимпиадаға 47 спортшы қатысқан еді. Бапкерлер биыл 11 спорт түрінен жүлдеге қол жеткіземіз деген сенімде. Соның ішінде бокс, ауыр атлетика мен күрес. Бірінші олимпиада ойындарда 6 жүлде ойын алдық, соның ішінде 2 алтын медальға ие болдық. Осы жарысқа біздер осы дәрежеге дейін істеп жоспарлап отырдық. Бірінші олимпиада ойындарға қатысқан біздің спортшыларымыздың арасында Зүлфия Чиншаво 2 жылдан кейін Лондон олимпиадасының жеңімпазы болып шықты. Олимпиада ойындарына жолдаманы әлем чемпионатынан алдық. Біздер биыл өткен Болгарияда өткен әлем чемпионатында 2 алтын, 2 күміс, 1 қола медаль жеңіп алдық. Сөйтіп жалпы командалық есепте Қазақстан дүние жүзінде көш бастады. Біздің спортшыларымыз қай қайсысын алсаңыз да бәрі медаль алуға лайықты жігіттер. Сондықтан біздер бокс бұл жолы айтады ғой, лидерлер болып саналамыз.